Salamatsızlar mı kıymetli okuşlar? Grafika C++ sabahımızı jalgastırabız. Ötken sabah biz Dev C++'ı usunup jasap jäne onu grafikalık rejimge nastroyka jasauды körsetken bolatın. Tağı da misal retinde bir çember süzüwdi körsetken bolatın. Bugün endi okuluk boyunca sabahtı жалғастырайық. Яғни оқулығыңызда сіздерде тапсырма берілген, бірақ ол Python тілінде істеп көрсетілген. Біз соны C++'де істеп көреміз. Өткен сабақты ол 0-ші сабақ болып есептеледі. Ал бүгінгі сабақ ол 1-ші сабақ деп атаймыз. Grafikalık rejimde C++'de bunday funksiyalarımız var. Bu funksiyaların figuralar sızuğu için kullanıladı. Bunların içinde biz linya sızuğu görüyoruz bugün. Şember sızuğu yani tört bürç sızuğu görüyoruz. Genelde onlara her türlü tüs verildi. Uzun arnaya funksiyalara tüs verildi. Олардың ішінде мына set color дегенді көреміз. Bar дегенді көреміз. Float fill дегенді көреміз. Set fill style және set line style дегенді қолданамыз. Бұлардың барлығы мына төмендегі сілтемеден толығырақ нақтырақ оқып алсаңыздар да болады. C++'de және де басқа бағдарламалау тілдерінде түстер осындай атпен беріледі. Және оны егер де аттарын қолданбай қысқа жазуды қаласаңыз, онда мындай сандармен белгілеуге де болады. Яғни екеуінде түсінеді. Санмен жазсақ та болады, немесе аттарын толықтай айтсақ та программалау тілінде түсінеді. Сіздердің оқулығыңызда 490 birinci sabahında osı süretti istiyordu kuzetken Python tümünde. Biz onu C++'de çözüp koyuyoruz. Onun için biz Dev C++'de kusamız. Dev C++'de bu cürde создать проектimiz. Создать проект. Санмен белгілесек те болады. 3 C++. Сөйтіп мен таңдаймын. Графика. Console Graphics Application деген таңдаймын. Себебі графикамен жұмыс жасай алып отырмыз. Мына жерде де 3 болып қала берсін менде. 3. 3-ші проект. Енді C++'де бірінші шақыратын нәрсеміз ол библиотека. Бүгін біз графика библиотекасын шақырамыз, кітапханасын. Python-да PyGame деген шақырушы болса, бұл жерде графиканы шақыру керек болады. Graphics.h, яғни сосын main-нің ішінде жұмыс жасаймыз. Main-нің осы жерде жұмыс жасалады. Жаңағы тапсырмада бірінші мына шеңбер жасап көрейік. Жалпы графикада жұмыс жасау үшін бірінші терезе ашу керек. Терезенің өлшемін беру керек. Терезені ашу командасы init window деп аталады. Window, яғни терезе, window деген терезе деген сөз. Осы өлшем береміз. Осы терезенің ішінде барлық жұмыс жасалады. Сурет жалатын жұмыстардың, графикалық жұмыстардың барлығы осы терезе. Үш жасалады. 360-ға 360 деп кішкене бір терезе ашайық. Өткенде біз 800-800 деп басқан едік. Өткен сабақта. 360-ға 360. Енді бірінші осын тексеріп көрейік. Бұл жұмыс жасап тұр ма? Егер де қате болса көрсетеді бізге.
Birden F11'de basıp olur. Programmağa isim ver. 13. programı değil. Ne? Jumsa zaptır. Eğer de hati olanda o şeyde toktap kalı uçuyordu. Bırak jana körgenimizdi. Mına terezi aşılmay kaldı. Yani o aşılıp jabılıp da ülgürdü. Biz onu ülgür almayımız da kur. Onu kur ülgürü için daha bir komanda gerek bu. Get CH degen. Get CH degen komanda. Ol bizdin klaviyaturadan keskegen bir klavye pernini basuğumuzda kütüp durad. Soğan deyin өшпейді ол. Yani pauza сияқты нәрсе бұл. Get CH. Осыны басып көрейік та. Қайтадан тесеп көрейік. Міне. Тереземіз ашылды. Осы жерде графикалар салынады. 360-қа 360 деген. Мені ары қарата жапса, міне одан кейін для продолжения нажмите любую клавишу деп тоқтап тұр. Осы бізді тоқтатып тұрыпты. Яғни бірақ программаны тоқтатып тұрды. Өшіп қалмауы. Енді тапсырма бойынша бірінші мына шеңберді жасап көрейік. Шеңберді өткенде жасап көрсеткен едім өткен сабақта. Circle деп айтылады шеңбердің аты. Ағылшынша білсеңдер бұл жерде қиын, ондай қатты қиын болмайды. Circle деген ол шеңбер деген ағылшын тілінде. Мына жерде көрсетіп тұр, бізге подсказка беріп тұр. Circle бірінші X центр, яғни орайын, шеңбердің орайының координатасын береміз. X координатасы. Мысалы, неше десек болады? Мысалы, 170 деген. 360-тың 170 деген біз орталарында болып қалуы мүмкін шамамен. Жалпы ортасы қылу үшін 180 деген 360-тың жартысы 180 тұрады. Дәл ортасынан салынады. 180-ге 180 десек дәл ортасына салынады. Бірақ біз тағы бірден сенің күттік радиусын салуды мәжет айтып тұр подсказка. Радиусы қандай болсын? Радиусы бір кішкене болсын, 50. Енді бас бөлек. Тексеріп тұрған дұрыс болады. Міне ортаға бізге мына терезенің дәл ортасына бізге шеңберді сызып берді. Және ол шеңбердің сызық сызығының түсі ақ болып тұр. Біз оны басқа түске ауыстырып көрейік. Жарайды, түс ауыстыруды кейін көре жатармыз. Қазір біз мыналардың бәрін жасап көрейік. Осы жерде тұрып төрт бұрыш жасау керек. Мынаны осы жерде тұрған төрт бұрыш қалай жасалады деген нәрсе. Бірінші rectangle деген команда. Мынаны қайтамыз қазір атқа. Атқа қайтамыз. Міне rectangle деген мына команданы қолдану керек. Suit прямоугольник дейді. Rectangle. Енді бұл жерде жоғарғы төрт бұрышты салу үшін бірінші мына координатасын белгілеу керекпіз, көрсету керекпіз біз. Мына координатасын, одан соң мына координатасын көрсету керекпіз. Яғни мына жерге жүзбе жүз емес, онға елуге елу десек елуге елу десек мына жағы шамамен 200-ге 200 десек болады сонда. Біріншісі x, бірінші координатасы. Яғни мынау x, ал мынау y.
Necəklərdir sol? No, X, no, Y. Birinci X yazılıb, ikinci Y. Osu Y-ın kusacaq bizge. 4 bir salt bir et. Yani, yelü diyeyim. Yelü diyeyim bastıq. 200, 200 diyeyim. Çinimin de uzunluğu çıkarttır. Tabii, 4 burç sağlık üründük, düşündük. Kileşti zeytinlerseniz. Nacirde hazır kompüter şulap getirip jatkan sebebi. Biz uşurgen jağdayda dedik. Buna paydama uşurgen jağdayda. Ol fonlu rejimde artta istep turgan bolmagan. Onday bolmagan üçin. Biz her grafikanı jasagan kezde, grafikalık programma jasagan kezde. Close grafik деп жауап қойған мақұл болады. Мына X-ті басып шығып кеткенде, мына жерден close. Close graph деп әр программамызда графикалық программамыз жауған абзалырақ. Себебі сіздер X-ті басып шығып кеткенмен де, ол фоновый режимде артады, арқада істеп тұрған болуы мүмкін. Сондықтан ол компьютер қызып кетеді. Мына қазір менде компьютер шулап жатыр. Мына close graph деген программаны жауып жүрді. Сіздерден кейін артыңызды жауып жүрді. Не дейміз? Енді мен басып шығып кеткен кезде ол жауып қояды. Сол программа. Бұл да бір команда. Close graph деген. Жабу. Яғни графикалық режимді жабу. Біз графикалық режимін әрбір терезені аштық. Енді соңында жабу. X мен жапқанмен бәрібір арқада істеп тұрған болуы мүмкін ол фоновый режимде. Так, келесі линия сызу. Міне мынаны көрдік, чембер сызуды көрдік, төртбұрыш сызуды. Енді линия сызу керек. Линияда алғашқы точкасы мен соңғы точкасын беру керек болады. Линия сызатын кезде, кез келген линияны былай сызатын кезде біз бұны көрген едік өткен сабақ. Яғни бұл жерде координатасын беремін. Координатасын көрсетем. 50-ден 50-ден бастап. Мысалы, 50 десек, 50-50 деген точканы таңдайды. Аяқталатын жағын көрсетем. Линия қай жақта аяқталсын. 100-100-де аяқталсын. Жарайды, мына төрт бұрыштың ішін диагоналын сызатындай алып істеуге де болады. Диагоналына өтетін болады. Мынандай қылсақ, сонда мына жерден бастап мына жерде то аяқталады. Осыны дәл осыны жасап көрейік деп үсті. Ректангл берік па? Дәл сол ректанглдың төрт бұрыштың диагоналын кесіп өту үшін онда мен мына жерге лайн деп жазамын. Дәл мына төрт бұрыштағы координаталарды бере саламын. Енді қойып көрейік. Міне көріп тұрғаныңызда диагоналын кесіп өтті. Сызамыз. Мынаны жауып тастасақ, былай жауып тастасақ, онда бізде тек қана линия қалады. Мына сызық қана қалады. Ал мынандай сызықты қалай сызуға болады? Онда осының координатасын беру керекпіз. Мына жердегі мен мына жердегі координатасын айту керекпіз. Шамамен ана жердегі координата ол 50-50 болып қала берсін. Бірақ x-іміз ол жерде қайтадан 50 болып тұрады. Мен сызу үшін бастапқы несі, бастапқы точкасы 50-50 десек, соңғы точкасы ол жерде де x сол координатада қалады. 50 мысалы баста 50 болса ол да мына жерде де 50, бірақ y-іміз артып жатады. Y мына көшеді ғой, өткенде айтқан едім. Яғни C++-тің терезесінде координата мынандай болып істеледі. Мынау
kuşuyor. O Y kuşuyor. No, Y kuşuyor. No, koordinatın bazı. Yani bu yerde 0. 0 getin. Yani 0, 0 getin diyecek de bu. Y'de X'de 0. Sızgan gezde bulay ara, tümün ara da sızatma. Koordinatın birimizde 50, 50. 100, 100, 100. Bunlar yakarıp sat. Tak. Ayten bir retkanımlar sen. Buna linyanı kalay veremiz. O dünyanın play veremiz. Bu yerde algaç kaynatalım göstermiş. Algaç kaynatası neşe? Yürüden az oy. 25 mi? X'e 25. Y'e de. Y'e 50. Dik. Nereden bastasın? 25, 50 diyelim. Ayaklatın cevabı sonunda o yerde de x'i sol tuşuna tur, sol köşünde ne yerde x'i ne yerde 25 koordinatası. Al y'i asıp etken bunu. Y'ini o yürüden bastağın yerde. Yürüden ne yerde artık 200'lük şamanı. 200'lük sızıp bırakken. Yani 25 yürüden 25 200'lük yine desek. 25 ürüden 25 yüküzlüsü olsun da ilgine sızıp duruyordu. Buraya gördüğünüz gibi ilgine sızıp duruyordu. Ayakta bir belirgin bir yol sızıp duruyordu. Yeni de görüntü derselerimiz tüs bir kuruyuk. Set color degen komandamız var oğan ne şöyle ne set color üstüne katı sveta ne şöyle just click set set color bir tane tüs birletken salı tüstüyordun sandarın bilmekin olacak onda hatlar mence saklı olur. Bunu kurt bulut. Kurt bulut. Ne? Kurt üstü oldu. İnyemiz. Dört burçta, dört burçta da sol bulut. İlk olan da üstü oldu. Oldu sol, sol üstü bulut. Yani bir de üstü bilgiler, sızıklığın üstünü bilgiler, set kalır ekim. Üstünde bırak işin toltu ruhan da yolladı. Yani kört kuşun işin üstüne boyu kan da yolladı. Kamundası kan da ekim kuruyken. Yani zapalmayayt, ograniçin oluş degen var. Türk ustanabiliyet degen var. Olsa ekim oldan kuruyken. Set color. Set. Kandı etçe. Kamandan atan değil. Set fill style. Set fill style. Ne dedi? Sandır bir grup yaptım. Pattern dedi. Böyle bir üstün altı bölü set fill degen usunu usuna vitetu yani üstü tanda ne elde bu kraskili ujatpayt boya ujatpayt bu ustana bile vitet boya udan aldın biz üst tandadık yani kök üstü tandadık şimdi olsun ben kis çişkimin boyayımsı yani üstü tandadık pamitine жадына жазып алды осы біз белгілеген түсті одан кейін flat fill десек
Сомының бойайды орайын. Яғни ек командан жазу керек бұл жерде. Бірінші таңдадық, енді бояу деген командан жазу керек. Club, fill деген, бояу деген команда. X'ten Y'ye деген қай аралық ашықты бояу керек. Яғни ортасын берсек те болады. Төрт бұрыштың ортасын берсек те сол жақты тауып алады. Мысалы 60'dan 60 десем. Көк түске дейін бояу керек. Міне. Ішін бояп шықты. Және басқа командаларда бар, ондай бояйтын. Яғни бар дегені бар. Бар. Заполнение фигуры. Фигуран дайын. Дайын тұрған фигурамызды бояй салады. Осыны істетіп көрейік. Мыналарды жауап тұрайын мен. Комментарияға жасау мынандай болады. Не де керек жоқ. Жалпы бар дегенді жазып қояйын. Ол себебі дайын команда ғой. Бар деген төрт бұрыш сияқты ол координатасы беріледі. Төрт бұрыштың координатасы. Осыны бере саламыз. Копировать. Осыны бере саламыз. Ақ пенен бояп тұр. Неге? Ақтың бояп тұр. Себебі. Мынаны не арқа қойса қандай болады? Сеткаларын білу десек. Атпен бөлей деген. Жарайды. Мынандай командаларымыз да бар екен. Қысқасы соны түсіндік. Енді бағана жасағандардың бәрін бірінші жазып алайық. Яғни мына жердегі деген жазып алайық. Тапсырмадағыдай бірінші шеңбер тұрсын мына жерде. Кейін бояп шығамыз іштен. Одан кейін мына жерде төрт бұрыш тұрсын. Одан кейін мына линия тұрсын. Бағана көрдік қалай жасау керек екен шеңберді. Circle кітаптағыдай шамамен координатаны білетін болсақ, ол ортада тұр. Кітапта ортада тұр. 170 x-і y-ге 60 x шамамен. Сосын радиусын 50 шамамен 50 деп жазайық. Одан соң төрт бұрыш жасайық. Араларын ашып қояйын. Төрт бұрыш жаңа көрдік. Бар деген. Бар деген. Төрт бұрыш. Боялған төрт бұрыш. Немесе ректангл деп есеп берді. Ректангл. Rectangle 80, 130 шамамен осындай координаттарды жазып қояйын. Мен осы координатаны бағана есеп көрген едім. Кітаптағы шамаласы түседі. Шамаласы болады кітаптағы әңгіме. Енді линия алды. Line деген.
Osmanlı Jurisprudik. Міне, кітап шамамен кітаптағыдай болып тұр. Міне, кітаптағыдай. Біздің жасағанымызда сол кітапқа ұқсап тұр. Кітаптың белгінде шықты. Енді осыларды бояп шығу керек. Сол нәрсесі ғана қалды. Және де байқап тұрған болсаңыз, мына линияның, сызықтың қалыңдығы жуандау. Бізде сол мына біздікі арық болып тұр. Жуандау қылатын командамыз да бар. Табу керек болды. Қай команда жуандау қылатын көріп шығу керек. Міне, get line style деген установка ширины и стиля линий, яғни қалыңдығын иін қондырады, сызықтың иін қондырады. Мына жерге сонда set line style деп жазайын. Шын мынадай командалар беріп шықтық. Қалыңдығы мысалы 7 болсын. Жуан болады сонда. Қайтадан көрейік. Міне көріп тұрғансыздар жуан болды. Тапсырмалар мынау болса, біздікі мынау. Міне ұқсады. Мынадан да қалың болып кетті. Сәл жұқартсақ болады. Yani jokartu dediğim ne yer? Çiğit mi olur mu? Sağ ol, değiştirsin. Sen arıktaydı. Arıktaydı. Çare, yani boya bir şey oluyor biz. Üçü kulüp koyup, üç türlü nasıl? Şemberde boya. Şemberde boya bağına koyduk. Yani set kalırdı bir şey. Tüs bilgiliyiz. Командалар түстерді атымен жазбай, санмен жазуға болады деп бағана айтқан едік. Міне білу деген бір деген сан екен ғой. Бір деп жазсақ та болады, қысқарақ болу үшін. Біріншісі көк түс қой. Тапсырмада берілуі бойынша міне көк түс, міне білу, білу дедім. Set color ол тек қана линиясын, қасындағы линиясын ғана бояйды. Ал бізге ішін бояу керек. Мына сызықтарды ғана бояп шықты ол. Ал ішін бояу үшін бағана біз көрдік. Іші бояу ол бірнеше таңдау керек. Оның үшін set fill style деген краска таңдау. Бір Әрген, білу деген түс ол бір. Осын таңдап, бояу деген командан жазылып. Flat, fill деген бояу деген. Түсіксен, 60. Міне мынаны боядық. Енді төрт бұрышты боя қойыппыз. Төрт бұрыш қызыл түсімен екен. Set color. Төрт бұрышқа бөле жазамыз. Қызыл түс саны қандай еді? Қызыл деп жазсақ та болады негізінде, бірақ енді ана санды да үйрену керек та. Жаз төрт. Төрт екен. Төрт деп шығам. Есеп көрем. Міне мынау көп қалды, мынау қызыл болып қалды. Одан кейінгісі де қызыл болды. Қызыл дедік. Төрт бұрышты. Енді бояу керек ішіне.
set fill style degan. Yani 4 degan tushsa, mana shu podskazka beradi, mana color o'zi podskazka beradi. Pattern degan tushmaymiz, bir bo'lib qoladi. Bilmaydi narsalarimiz bir degan tanlagan ma'qul. In color tushdi. Tanlay 4 degan tushsa, mana undan keyin bo'libdi. Bu degan tanlov, set degan. Al endi boyau degan mana. Boyayınız. Koordinatası bir değil bu grup. Ben işini tutuyorum. Ne iyi kontrol edersen paket. Ne iyi kontrol edersen paket. Tört ben boyayı sal. Devam ettim. Kurik, step turma. Sistemi yürür. Ne? İşim bu yer. Bence mınan cazsam o şikarada bu kalmıyordur. Şikaranı o boya çıktı da linyanı. Yani linyanın o boyalganı da o kızılın. Onun cene kızılın da abi, orta rakka koysam 4 burçluğun ortasına getireceğim. Yani ben tel mına burçtağı karnetten vermeyi tel mına cakara şılzırttım da mına cerin karnetasını verdim. Yani mına cerin karnetasını verdim de. Mesela bir şey dedim mi? 100, 150 dedim. 100, 150 dedim. X'de 100 dedim. X'in koordinatası 100. Y'de 100. 150 dedim. Y'de 150. Desem, sonra bundan orta raktarına geldi. 4 burçtan. Sonradan işin boya çıktı sonra. Evet, ikincisini buldum. Üçüncüsü, linyen boya boya. Set color diyeyim. Oğan da tek üstü belirlesem bu. Ne oğan? Linyanın boyu o kadar etmiş. Linyanın bilemiz. Biz kalay üstü onda oraya buna. Green degen üstü kanday sanmen yazıladı. Green degen yeke degen sanmen yazıladı. Yeke degen yazan. Ne? Çalpı bu oldu. Bırak bir nesi kalp etti. Bu jöre. Ne bayağı tutan bu sanatçılar. Ben de fon. Ardından fonu kara oldu. Mesela ak oldu. Ak, ben de sol ak kılayım onda. Flat field. Ne böyle total degen. Koya salam. Bunun basında. Koya salamız. Ak kadim, boya diyeyim. Koordinatasın şet tipi koyayım bir ешкімге кедергі етпейтін, мыналардың ешқайсысына түспейтін бір координатасын берейін. Бастапқы координатасы 10 мен 10 деген ешқайсысында жоқ. Соны 15 мен бояп шығады. Яғни 15 дегеніміз ақ деген. Міне, white 15 деген. Осылай бояп шығамыз. Сонда міне кітаптағыдай болды. Сәл дұрыс емес болуы мүмкін, себебі мына шеңберіміз бізде сәл мына жаққа қарап кеткен, оның координатасын жөндеп алуға болады. Қалған жағы бірдей. Мына жерлерде мысалы мынау қысыңқырап тұр, онда мына жерде біз экранды қысу керек. Экранды қыссақ болады, немесе төрт бұрышты үлкейтсек болады. Ол нәрсені қолда тұрған нәрсе олар. Өзіміз істеп ала береміз. Яғни мына жерде сіздер координатаны қалай берсеңдер сондай қылып істейді. Жалпы біз мына тапсырманы бердік, істеп көрдік, бірақ енді жаңа бар деген түрлері де бар еді, басқа бояйтын түрлері де бар еді. Соны ақпен боятып тастады бағана, соны басқа түспен боятып көрейік. Онысын ондай түрінде қолданып көрейік, бар деген.
Yani ben 6'dayım. Onun için. 4,5 ana boy oluşumu var dedim. O tek 4,5 ana boyuydu. Sel borsa da kıskarak çünkü vücudu. Yani kok kolcu veriyorum. Eğer kok motion misli uygun. Çayt. Kolaylaşın. Kelesi baktadığı kuruyen son. Yindiği canında niye verilgen bizge? Ügü tapsıma verilgen. Sizler ügü tapsımanın olsun da küydü istek kuruyorsun değil mi? Onda üstüyordu koyup. Yani nanın beğen verilgen. Neyizinde? Al sizler onun beğen istemi. Tek vagonuna, poizdin vagonu var. Son vagonuna sizseniz de bulalım. Yani nana istemi. Ne kıyın katı oldu. Tudrat ne? Çin bir salgı oldu. Malar salgı. Onun oranı. Buna vagonu bana jasanızda. Jasap bana. Jiberseniz de ben sizlere bağa koyacağım. Sonra kelesi sabahta kezdeskençe. Hoş. Sağ olunuzdur.